Asmasme, asmasme, asmasmera. الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تحوزه سنة ولا نوم. Бірінші Адам ата алейхиссалам пайғамбарымыздың рухына, Хауа анамыздың рухына, ла илаха иллаллах Мұхаммад расулуллах деп кәлимадан болған барша шаһид болған мұсылмандардың рухтарына, қол жайып отқан жамағаттың барша ата-баба аруақтары, туған туыс жақын бауырларынан дүниеден өткен барша жақындарына бағыштадық. Осы бір үлкен бастамамыздың нәтижесін беріп, жемісін беріп, ертең Алла қаласа күндеріміздің барлығын болашағын жарқын, қадамымызды алтын қылғайсың. Роббана ғфирли уа ли валидайя уа лил муъминина яума яқумул хисаб. Саллаллаху алейхи уа саллям, саллаллаху алейхи Мухаммад. Аллаху акбар. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бүгін біз жаңа бір эпизодта түсіріп тастадық. Тракторист деген. Менің жанымда менің өсекші әйелім. Қара шалымды байқадыңыздар ма? Осындай шал кімде бар? Көріңіздер, біз сіздерде неше түрлі қызыққа қарқ етеміз. Балдарым, мен кино түсіріп жатырмын, Құдай қаласа. Маған не тілейсің? Маған бұл. Қалай болады екен ол? Келіншек не дейді екен, содан сұрап көрейік. Киноға не тілейсің? Сосын? Хит болсын дейді. Амин. Балдарға қарап үйде күтіп отыра тұрмақ ма? Мен скоро. Байымыз Құдай қаласа. Болды. Қолдайтындар бар, Аллаға шүкір бастап кеттік Құдай қаласа. Михон туралы ешкім айтпаған бір фактті айтқым келіп тұр, ағайын. Өйткені қазір өздеріңіз білетін шығарсыздар, Михон өзі туралы айта бермейді. Ол кісі деген өте кішіпейіл. Михон қаншама жылдарын, қара терін, еңбегін, энергиясын сарп етіп, өзін осы сахнаға арнады. Брат, нема Михон неге бірден есіңе түсе қалды деген ойлар мазалады. Астында комментарий өліп қалды ма не? Арты қайырлы болсын деген, Құдай сақтасын, Михон тірі. Аллаға шүкір, ұзақ ғұмыр жасайтын шығар. Киноға шақырдық, киномызда ойнайтын болдық, Құдай қаласа. Неге бағаламасқа тірі кезінде деп атсын, сол ойыңды ескеріп шақырдық киноға. Бұйыртса айырып шығады, иншалла. Жақсы сөйлейік, бауырлар. Әкел, бол, тез, өт шығады, бол, бол, әкел. Бар, әкел, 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 тез. Бол, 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 жүгір, жүгір. Бар, тағы әкел, молодец. Болсай. Жоқ. Достар, біз көптен бері көріне алмай кеткенбіз осыдан. Инстаграмға шыққан жоқпыз, әлеуметтік желілерге. Өйткені кино түсіріп жатырмыз. Бүкіл қызықтарды көру үшін актерлер кімдер келіп кетіп жатыр, құр қалып. Еркекше, міне, точно, точно уайымдама. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Қалайсыздар, амансыздар ма, жақсысыздар ма? Бүгін Шымкент суық, қайтадан жаңа азанда күн шығып жатыр еді. Күн қайтып кетті ғой үйіне. Біздің Шымкентте әлде де мынандай гүлдер бүршік жарып, әдемі болып тұр. Қалайсыздар, бәрі дұрыс па? О, азнақ, желің бар ма? Жылы киініп жүріңіздер, достар. Күн суыды. Біздің афганец братан отыр іште. Сондай братандар, достарым, жылы киініп жүріңіздер, әдемі. Жаурап қалмаңыздар, ауырып қалмаңыздар. Мұздағы ең потолок, ең легенда актер келе жатыр. Қай легенда деп ойлайсыздар? Істеген істерің алға басып, өнерлерің өрге жүзіп, халықтың, елдің алғысын, қуанышын алып, үлкен-үлкен жетістікке, табысқа өнерде жете беріңдер. Сен емшілігіңде күмәнім жоқ, жақсы болып жатыр, бәрі сеніп қалады бәрі. Бүйтіп емдеп жатсың ғой, бәрі дұрыс. Бірақ сен ағылшыншаң не сен енді, а? Қазақша өлең бар емес пе? Жіберсе қазақша өлеңдердің бір айтып сөйтіп, бүйтіп елдеріңіздің қоздырып тұрып айтпайсың ба сөйтіп? Ой, тартшы мен айтып беремін, мен үйрен, мен үйреніп ал, мен үйреніп ал. Кән тартшы, бір мен тартшы. Іздегенде табылатын қасыңнан, ей! Көңілі бар қызғалдақтай атылған, ей! Көріспесек сағыныштан шүдейтін, ей! Кім бар жақын бала күнге досынан, ей! Жан досым, үстім болсын, ей, мерейім! Әрқашан жеңісіңді, ей, көрейін! Сырымыз да бітпесін, ей! Жырымыз да бітпесін, ей! Сырымыз да сән-сән менің бәрі гәл, бәрі гәл, бәрі гәл, бәрі гәл. Ойнайсың іші. Сән-сән менің ділбәрім, бәрі гәл, бәрі гәл. Кете бересің ғой. Не істеп кеттіңіз ғой? Айттық қой, осылай айттым. Ағылшынша қоспаңыз деп жатыр едіңіз ғой жаңа. Қоса берші, өзің білгеніңді істеші, өзің қоса берші. Қайта. Жүсіп, легенда ағамыз, ту қошемет. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бүгін бізде 4-ші күн съемка. 4-ші күннің съемкасіне арнайы біздің жас қарындасымыз интернеттің күлі, әлеуметтік желілерде өзінің наглыйлығымен, өзінің жизалығымен өмірден өтіп, өтіп деппін ғой, өмірде жүрген біздің қарындасымыз Арай қонақта. Дайындалып жатыр қазір. Отырып шеше. Еш дайындаламыз бізде. Дайындық өте керемет болып жатыр. Төртінші сахнаға ағаларымыз шақырған екен. В общем, күтіңіздер қызықтардың бәрін. Ағаларымыз деп қалды қазір. Бірақ ол сөз бойынша, іс бойынша ұрады келіп. Іс бойынша. Бұйыртса, Алла қаласа, Арайдың рөлі сюрприз болады. Өйткені зор кадрлардың біріне түсейін деп тұр, иншалла. Ал одан кейін келетін актерлармен тағы да таныс болып жатамыз. Әзірге бүгін қонақта Арай. Ішіп тұратын едік қой, желпіші. Құр отырмай желпіп тұрыңдаршы. Көрдің ба? Жаңағыға дәлелі. В общем, сразу айтайын, бүгін үлкен бір съемка болды да, содан кейін ана сет ұстамайды екен Машат жақта ше, бір бүйтіп тау жаққа бардық, вообще сет ұстамай қойды. Содан сторисқа шыға алмадым. Осы қышынып кететін жаман да менің. В общем, өзімнің, именно өзімнің дайындап жатқан дүниемді үйреткім келіп тұр. Бірақ қазір түн болып кеткен екен, біреу ұйықтап жатыр, біреу ұйықтап жатқан жоқ, бірақ ертеңнен бастап әдемілеп тұрып көрсететін боламын. Ертең азында по-любому түрім түрсік болып оянады, мен біліп тұрмын, сезіп тұрмын. Потому что түнгі сағат 1:30 болды, мен әлі ұйықтаған жоқпын. Құдай біледі, бір 4-5-те ұйықтап, азында бір 11-лерде тұратын шығармын. Бірақ пайдалы ақпараттар болады, короче. Обязательно көріңіздер менің стористарымда. Қайным съемкада. Құтты болсын, берекелі болсын. Бұның өмірінің соңына дейін BMW-мен өтетін шығар. Воротасы да BMW, машинасы да BMW. Папашкасының өзі негізі Мерседеске валит етеді, баласы үшін BMW-ға валит етіп жатыр. Ал енді міне BMW деген жүзікше. Жүзікше? Жүзікше? Жүзікше, но кәдімгі шешші. Бұл шеше секреті ғой. Қолына баллон киіп алған ғой. Қарсайшы мынаны. Бұған не дейсіңдер? Міне M Competition миллион командасы. Competition деген не ол? М деген жаңа ең мықты, қатты жүретін деген сол. Ол комплектациясы Ерболат. Қошан сервистен Ерболат естелік дейді. Топ BMW-шіктердің атынан. Құтты болсын, бауырым. Рахмет. Алла разы болсын. Құтты болсын сізге де, Құдай қаласа. Алла разы болсын. Қайным. Миллиард болыңыз. Ой, Еско, тыныштық па, не болды? Тыныштық болмай тұр, досым. Басым қатып кетті. Басың қатып кетсе, қалпақ киіп алсын. Киіп алсаң мынаны. Не болды? Досым, серьезно қабылдашы. Не болды? Үйдегілер, в общем, қарсы ғой маған. Неге қарсы? Мен бала кезгі арманымда кино түсіру, актер болу деген. Өз кином болса екен деп армандап қанша жыл күттім да. А енді олар маған айтады: үйіңді салып бітір, бала шағаңа көңіл бөл, қасында бол, кетер доғарса енді дейді. А мен кино түсіргім келді. Арманыңа жеткің келе ма? Иә. Ақшаң бар ма оған? Енді машинамды сатам, рекламадан біраз жинап тергенім бар. Болды, дос, поддержка беремін ғой өзім. Мен де ақша қосам саған, 30 мың теңге ма, бар менде, беремін. Таныс тамыр бар ма оған? Уайымдамашы, досым. Киноны түсіресің, үйіңді де саласың сосын. Бала шағаңды асырайсың. Мен өзіме машина балам. Еркекше ма? Еркекше. Міне. Точно. Точно.